Еліміздегі төтенше жағдайға байланысты Нұрсұлтан мен Алматы қалаларындағы мега сауда ойын-сауық орталықтары жабылды. Бұл шара коронавирустың таралмауын болдырмау мақсатында қолға алынып отыр. Дегенмен ондағы азық-түлік супермаркеті мен дәріхана жұмысын тоқтатпайды. Ал тұтынушыларға тегін бетперделер таратылып, дене қызуы тексеріледі. Тілшіміздің бейнематериалына назар салайық. Ірі сауда ойын-сауы орталығындағы киім-кешек дүкендері мен ойын орталықтары тамақтану орындары толықтай жұмысын тоқтатты. Мұндай шешім қабылдауға сауда нүктелерін жалға алушылардан келіп түскен өтініштер себеп болған. Қауіпсіздікті сақтау ортақ мақсат, дейді сауда желісінің иесі Нұрлан Смағұлов. Сауда орталығындағы жалға алушылар үшін жеңілдіктер қарастырылған. Мы не берем сегодня аренду с наших. Төтінші жағдай кезінде жалға алушылар сауда орындары үшін жалдық құнын төлемейді. Коммуналдық шығындарды төтінші жағдай біткеннен соң есептейміз. Біз барынша жалға алушылардың жағдайына қарадық. Оларға да оңай емес. Несиесі бар, ұжымы бар. Мұның бәрін қарастырдық. Төтінші жағдай уақытында жұмыс орнын қысқарту болмайды. Дегенмен мега кешендерінде азық-түлік супермаркеті мен дәріхана жұмысын жалғастыра береді. Келушілерге тегін бетперделер таратылып, тепловизор арқылы дене қызуы тексерілуде. Төтенше жағдайға байланысты қабылданған шешімнің ірі сауда орталығына әкелетін шығыны да аз емес. Но если за месяц нашей работы у нас счет пойдет. Жұмыс бір айға тоқтаса, шығын көлемі 1 миллион долларға жетеді. Алайда бұл бізге қорқынышты емес. Біз үшін денсаулық маңызды. Шыққан шығын орнына келеді. Мега ойын сауық желісінде 800-ге жуық жалға алушылар бар. Олар бүгіннен бастап жұмыс істемейді. Гүлжан Көленқызы, Нұрдәулет Жақсыбаев, қорытынды жаңалықтар, Алматы.